Армағайын, сіздердің алдарыңызда Сергек жыр бағдарламасы. Және де сіздердің жеке жаттықтырушыларыңыз мен Диана Ахметова. Бүгін бізге таңғы көңілкі сыйлауға жұлдызды қонағымыз Әбдіжапар Әлқожа келді. Қош келдіңіз, Әбдіжапар. Қош көрдік, рахмет. Қалыңыз қалай? Жақсы, тамаша. Таңғы көңілкіңіз қалай? Таңғы көңілкі былай. Ажары бояуларға малынған. Шаштарын әр алғын бажалынан, иісі аңқып өттау жанымнан, Диана, Диана. Тамаша. Ауарай әсер ете ма саған? Бұлтты, күн шуақ болып тұра таң атқан кезде. Қаншалықты әсерін береді? Енді жаттығымен айналысу демекші болайын. Жаттығымызды жаса берек, е? Қазір сұраққа жауап бергенің алдында. Ең бірінші... Жаса беріңіз, мен әңгім айтқанда жаттығы жаса емейді. Жоқ, ондай болмайды. Отырып тұрамыз, он реттен. Отырып тұрып, аяғымызды жақын ұстаймыз. Екінші жаттығымызды аяғымызды иығымыздың тұсына қоямыз, ал қазір аяғымызды жақын ұстап, бұл ішкі бұлшық еттерге арналған. Отырып тұрып, отырып тұрып, он рет. Сосын, оған қоса, мына жаттығымыз бар. Аяғымызды кезек-кезек, екі шетке, он реттен. Онда бастаймыз. Сіз өзіңізді... Әңгім айтып бастай берейін, е? Бастай беріңіз. Енді жаттығы демекші бұл ауылда, біздің жаттығыдың неше өртірі болды ғой өзі. Мектепте де таңертең барсақ, өз апайлар қатарымыздан тұрғызып қойып, жаттығы жасатысатын. Сосын біз енді бұндай аса, бұндай керемет залдарда жаттығы жасау деген жоқ. Қанша болды өз? Он. Он болды ма? Иә, енді кеттік. Керемет залдарда жаттығы жасау деген жоқ. Тақтайдан жерге жататын... Міне, көрермендердің құлағына алтын сырға. Сол секілді жасап, сол жаттығылар жасайтынбыз енді. Қалаға келіп, аздап негізінде... Аяғымызды екі шетке қойып. Өзімізді спорттан беріп қойғанымыз бар. Тура соны. Екі шетке бұрамыз. Жаңағы жаттығымызды бастаймыз. Бір. Осы осылай екен. Қалада енді басқаша ғой бәрібір. Төрт. Спортқа көңіл бөлу де өзі өзгерет. Жұмыстар, басқаша жұмыстар көп деген секілді. Иә. Бірақ сонда да азамда тұрғанда өзіміз бір сергек ұстау үшін... Не істейсіз? Аджимания жасаймыз жігіт болған әңгін кейін. Аджимания жасаймыз. Онда дәл қазір осы. Дейм алмай тұрмай аджиманияңыз жаса жүріңіз. Қанша жасап берейін? Қанша жасай алас? Бүткіл уақыт алатын сияқты мұл дезеңе. Алмайсыз. Мен өз жаттығым жасай берін, сіз аджиманияңыз жасаңыз. Жарайды, оны жасап берейін, әне бесеуі ма. Көрсетсем болды мұз ба? Әрине, көрсеңіз. Бастағыз. Ауыл байскей, аджимания. Ауыл байскей деді ой. Көрдіңіз. Төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Тамаша. Онда Әбдіжапардың соңынан менде өзімнің қырсырымды ашатын боламын. Күтіңіздер. Қыздарға арналған оңай аджиманияның түрі жаңағы итеріліс. Жатамыз. Сізге құсап, е? Иә, мен құсап жатасындар. Біздің қыздарға керегі ол сыртқы бұлшық еттер. Яғни, орысша айтқанда ол трицепсы деп аталады. Трицепсы. Трицепсыды жақсылап бұлшық етін шығару үшін, және қолдың қазіргі қыздардың барлығында май жиналады ғой. Тері бос болады, ұлдарда да бар ол. Сол теріні жинап алу үшін, бір айдың ішінде күнделікті өзіңнің бір 10 минутыңды сергек жүр бағдарламасына бөлсең, сенің денең сымбатты болып шығады. Солай тұрайын, бастаймыз, иә. Қолымызды жаңағы Әбдіжапар былай істеді. Оның неше түрлі тәсілдері бар. Біздің істейтін тәсіліміз... Астына қойдым. Иә, енді мен астына қойдым қолым таймас үшін. Бір, екі, үш, төрт. Сен денен көтер кішкене? Денен көтеріміз жоқ, сөйтіп айтасыз. Бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Тамаша. Бұлшық еттеріміздің барлығы ауырды. Жата тұрайық енді демалып кішкене. Көрермендерімізді шаршаған болар. Жақсы бағдарлама екен бұл. Жатқың кезде жататын, отырғың кезде отырады. Солайға біздің бағдарламамыз соған арналған. Жатып демалып аласың, әңгімені де айтасың. Қандай жаңалықтарың болып жатыр өзіңнің? Жаңалық, жаңа бейнебаян түсіріп келдім жақында. Оңтүстік Қазақстан облысына барып, жақында телеарналардан көріп жатасың боласыздар. Әбдіжапар, демалып алдың ба? Иә.
біздің көрерменімізде демалып алсаңдар, онда келесі жаттығуымыз ең негізгісі ол біздің іштің бұлшық еттеріне арналған. Яғни пресс жаңғы және астыңғы үстіңгі пресске арналған. Жатамыз, оң аяғымызды деміздің үстіне қойып, яғни оң аяқ көтеріліп тұрған сәтте біз сол қолыңызбен басымызды ұстап тұрамыз. Басымызды ұстап тұрып, яғни оң аяққа қарата тартыламыз. Қатты көтерілмей, сәл ғана. Бұның әсері өте зор. Қазір өзің байқап жатсаң? Байқап жатыр ұшы. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Келесі аяққа көшеміз. Тоқтамай. Тоқтамай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ой, тамаша. Енді мен өз жаттығуларымды аяқтамас бұрын, және сен өз жаттығуларыңды бастамас бұрын, мен соңында істелінетін көрермендерге айта кететін құлақтарыңызға алтын сырға. Бұл қазіргі көрсететін жаттығуымды күнделікті өздеріңізге уақыт бөліп істеп отырыңыздар. Себебі бұл жаттығу бүкіл бұлшық етіне әсер етеді. Іште де тартады, аяқтарды да тартады, қолдарды да тартады. Бұл бізде планка деп аталады. Стойка. Қазір мен сағатымды шешіп қояйын. Бастаймыз. Планка дегеніміз ол түп түзіп тұру, яғни планымызды орындау керек қой бізге. Осылай тұрып, біз 60-қа дейін санаймыз. Қазір... Тұрып, е? Я, осылай ғана тұрамыз, күнделікті. Денең түзу болсын. Сен тұр, әді жапар. Денең түзу бол керек, түзу, түзу. Түзу. Осылай тұрасың. Осылай тұрамыз. Сосын бұл жаттығуды біз 30 рет істеп, 60 қиын болса, оны одан сайын қиындатамыз. Қолды ауыстырып отыр, е? Иә. Басқа жеген бұл енді. Қиын ба екен? Қиын екен. Қиын енді қиын. Жаса, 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 әлі бітпедік. Әңгіме айтып отырмын ғой мен. Жаса, жаса, бітпедік. Бастаймыз. Аха. Бұны қосқан кезде екеуін бірге, достарым, 60 рет істеу керек бізді. Яғни, өздеріңіздің сағаттарыңызда 1 минутты тілге қойып, барлығын өз орнына қоямыз. Ал менің бүгінгі жұлдызды қонағым шаршағанға ұқсайды. Шаршаттыңыз негізі. Ән айтқанда сендер барлықтарын қатырасыңдар. Енді спорт жағына келген кезде барлығы шаршап, шалдығып, бағдарламамыз соңында «Диана, сен бізді әбден шаршаттық» деп кетеді, е? Сонда сен өзіңнің спорттағы қандай іс қимылдарыңмен мүмкін ерекшеленесің? Немен көрермендерді қуанта аласың? Ол ерекшеленетін спорттан бір өзім жеке бір түрім бар деп айта алмаймын, бірақ бала кезде осы ұлдарға әсіресе 7-ші сыныптан 9-ші сыныпқа көшер сәтте орысша переходной возраст дейміз ғой. Сол кезде мен сыныптастарымнан біразынан қалып кеткен жайым бар бойдан. 8-ші класта қарасам, менің сыныптас балаларым өзі бірінші атаман мен едім. Сыныптастарым бойы өсіп кеткен, мен иығынан келіп қалғанмын да. Сонымен қатты бір намыстанып, 3 ай жаз бойы турникке тартынған жайым бар. Есіктің алдында турник жасап, сол турникке күніге тартылып, жаңа сыныптастарыма қалайда жетуім керек деп. 9-ші класта қарасам, алғаш 42-те сабаққа келгенде, ең биігі мен болып тұрдым. Сол кезде осы турниктің адамға қаншалықты пайдалы екенін түсіндім. Бойды шынымен де адамның бойын ұзартуға болатын өте пайдалы екенін білдім. Сондықтан бір керемет дүние көрсетпесем де турникке қалай тартынуды көрсетейін. Тамашағанда біздің көрермендерімізге бойларын кім өсір амай жүр. Мүмкін сіздерге қажет болатын жаттығуымыз біздің қазір Әбді Жапар көрсетер. Алғашында барлық жігітті осы турникті осылай тартынудан үйренеді. Яғни иекті асыра отыра. Қанша шамасы жетсе, мысалы 10-ға, 20-ға, 30-ға өзі ақырын басылады, біреуден басылады өзі. Кейін күнде-күнде қоса береді. Одан кейін армейский пайдем период деген бар. Сонда жасауға болады.
ауылда таза хит. Қорқынышты. Осы тұрып алып, жаңа ғажыманияның түрі, түрнектей ғажыманиясы оғылады. Бұлай. Ішіндегі бұл шығеттер тамаша екен, көріп қойдым. Әбдір Жапар, өзі спортқа дайын жігіт екен. Ауылға басқа бір балдар кеп қалады ғой, бүтін ауылдың балдар. Сол өзі бір таң қалдыруға. Мақтануға, дейсімен, сол кішкентей көріп тұрсыздар ғой. Цирк өнеріне жақын, осылай тұрасыздар, қолды сосын айналдырасыздар. Масқара. Тамаша. Бүгінгі біздің жұлдызды қонағымыз Әбді Жапар Әлқожа сіздерді таң қалдырды деген ойдамын. Сіздермен бірге болған мен, сіздердің жеке жаттықтырушыларымыз Диана Ахметова. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.